Керекуде дин өкілдері бас қосты. Бұл форум, біз бір командамыз атты қоғамдық қозғалыс аясында ұйымдастырылып отыр. Дәстүрлі дин өкілдері конфессия аралық келісім және діни көзқарас тұрақтылығы жайында ой бөлісті. Кездесуге ұйытқы болған Нұр Отанның жергілікті бөлімшесі, себебі мемлекеттің әлеуметтік экономикалық дамуы, демократиялық қоғам қалыптастыруда түрлі діндердің өзара тату болуының ерекше маңызы бар. Яғни олар әрқайсысы жеке дара емес, бірлесу, жақындасу арқылы ел болып барлық салаларда тіпті саясат, ұлт мәселесі жөнінде бір-бірімен мүдделес жағдайда өмір сүру керек. Дін басылары ынтымақтаса жұмыс істеу жөніндегі пікірлерін ортаға салды. Бір айта кетері, қазір облыста 120-ға жуық түрлі этнос және конфессия өкілдері тұрып жатыр. Олардың арасында дәстүрлі емес діндерге бет бұрып жатқандар бар, бірақ бір-бірімен жанжалдасу дерегі жоқ. Халық болғасын, ол өз дініне, өз дінін мен жүруге немесе өз дініне құлшылық етуге, оның конституцияның да біздің ата заңымызда ол белгіленген өзінің несі бар, құқықтары бар. Сондықтан да мен ойлаймын, осындай кездесудер бұл біздің еліміздің бірлігін, халықтардың ауызбіршілігін және діндарлардың арасындағы бір келісімге алып баруына ықпал етті деп біздер сенеміз.